Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Ресейдің федералды жиналысы Федерация кеңесінің төрағасы Валентина Матвиенконы қабылдады. Кездесу барысында Қазақстан мен Ресей арасындағы көпжақты стратегиялық серіктестік пен одақтастықты нығайтудың перспективалары талқыланды. Сонымен қатар сауда-экономикалық, мәдени-гуманитарлық ынтымақтастыққа, еуразиялық интеграцияға және екі елдің коронавирус пандемиясына қарсы күрестегі бірлескен күш-жігеріне қатысты өзекті мәселелер сөз болды. Президент заң шығарушы органдардың Қазақстан мен Ресей арасындағы байланыстарын жақындатудағы рөлін ерекше атап өтті. Парламенттік дипломатия мемлекет аралық ынтымақтастықты дамытуда үлкен рөл атқарады деп санаймын. Бұл әсіресе Қазақстан мен Ресей Федерациясы арасындағы ықпалдастыққа қатысты. Біз үшін достық одақтастық байланыстар негізі басымдыққа ие. Біз осы әріптестігімізді одан әрі нығайтуымыз керек. Ол үшін барлығын жасайтын боламыз. Біз Ресей Федерациясындағы жағымды жаңалықтарды қызығушылықпен бақылаймыз. Владимир Путиннің мықтары беделді басшылығымен Ресей Федерациясы халықаралық аренада өзін әлем елдері санасатын және онсыз бірде-бір маңызды халықаралық проблема шешілмейтін мемлекет ретінде танытты. Өз кезегінде Ресейдің федералдық жиналысы Федерация кеңесінің төрағасы Валентина Матвиенко да президентке кездесуге мүмкіндік жасаған үшін шынайы ризашылығын білдірді. Сапар алдында Владимир Путинмен сөйлестім. Ол сізге жүрек жарды сәлемін жолдар. Сонда яқы сіздердің сенімдәрі шынайы қарым-қатынастарыңызды жоғары бағалайтынын айтты. Қол жеткізілген барлық уағдаластықтардың жүзеге асырылатынын нақтылады. Нұрсұлтан қаласынан алған әсерімізде ерекше. Кезінде Владимир Путин Нұрсұлтан қаласын қазіргі заманның ғажайыбы деген еді. Шын мәнінде, қала көз алдымызда көркейіп келеді. 6 шілдеде қала күнін атап өтетіндеріңізді білемін. Сізді және Нұрсұлтан қаласының барша тұрғынын келе жатқан мерекелеріңізбен құттықтаймын.